Вакцина демекші, елімізде коронавирусқа қарсы тағы бір ресейлік екпе Спутник Лайт вакцинасы тіркелді. Бұл туралы денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Бір компонентті екпенің тиімділігі 79,14%-ке тең. Осылайша препарат көптеген екі дозалық вакциналардың көрсеткішінен басым түскен. Айта кетейік, Спутник Лайт COVID-19-ға қарсы көрші ресейде өндірілген 4-ші екпе. Ал Қазақстанда пайдалануға рұқсат етілген 5-ші препарат. Естеріңізде болса, елімізде Казвак, Спутник Ви, Хаят Вакс және Корона Вак екпелері салдыруға рұқсат берілген.